бисмиллахи рахмани алихи, алхамдuихи асхабихи almi қымбатты балалар және бізді тыңдап отқан ата аналар Аллахтың мейірімімен біз тағы да сүйікті пайғамбарымыз мұхаммад атты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның адамгершілік сипаттарымен оның жаратылыс сипаттарымен сыртқы бейнесінің сипаттарымен сондай ақ оның өмірбаянына арналған сабақтарымызды одан әрі жалғастырамыз бүгін біз осы сабақтарымыздың жаңа тарауы жаңа бабы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның басшылығы деген бапқа келеміз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның басшылығы дегенде оның ол нендей нәрселерді ұнататын болған қандай киім киетін болған иә ол қалай өл қалай су ішетін болған және бізге соны қалай үйреткен тамақ жеуді қалай сусын ішуді сондай ақ ол жатқан кезде қандай жататын болған ол қандай шаш қоятын болған шашын қалай алатын болған ол қалай мисуақ қолданатын болған ол қандай сақал қоятын болған ол қалай сөйлейтін болған міне осындай біз не оның басшылығын өтеміз яғни оның сүннетін оқуды бастаймыз ал енді бүгін біз соның басшылығынан ең бірінші оның сүйікті түсі қандай болғанын білеміз енді әр адамның өзінің сүйікті түсі болады ғой бірақ біз мұсылмандар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бізге үлгі өнеге өйткені аса жоғары раббымыз бізге сендерге яғни ақыретке және аллахты үміт еткендерге Аллақтың елсінде көркем өнегелер бар деген яғни ең дұрыс жол бұл пайғамбардың жолы сондықтан да біз осыны үйренеміз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламның сүйікті түсі біздің де сүйікті түсіміз болу керек ал пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламның сүйікті түсі ақ түс болған пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалям сендердің киімдеріңнің ең жақсы түсі ол ақ түсті киім ә, сондықтан да оны өздерің де киіңдер және өлген адамдарды да сол ақ түсті киім кигізіңдер яғни өлген адамға біз ақ кебін кигіземіз иә аппақ не үшін өйткені бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламның сүннеті әмірі және бұйрығы мұсылман адамдар сүннетке ілеседі ал енді оның киіміне келетін болсақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам өте қарапайым киінген оны басқа адамдардан бір ажырататындай бүгінгі күні мысалы кейбір адамдар бай адамдар немесе патшалар киіп жүретіндей ерекше басқалардан ондай киім кимеген мысалы ол ә, неден де болған оның киімі ма мақтадан да болған оның киімі мысалы ә, жүннен де болған жүннен тоқылған киім болған тура сол сияқты ол басқа да киімдерді киген яғни ол өзінің халыққа қалай киінетін болса және солай киінген сондықтан да сүннет киімдегі сүннет ол сенің халқың қалай киінеді солай киіну бірақ ол сенің халқыңның киімі сүн... неге шариғатқа қайшы келетін болса онда ондай киімді киюге болмайды иә ал енді киім кигендегі оның сүннеті ол кес келген киімді оң жағынан киетін болған түсінікті ма мысалы киетін болса бірінші ә, оң жеңін киеміз иә мысалы шалбар киетін болсақ бірінші оң аяқты киеміз иә аяқ киім киетін болсақ бірінші оң аяқты киетін боламыз киеміз және сонда біз сүннетке ілескеніміздің сауабын аламыз ол ешқандай өзінің киімімен басқалардан ерекшеленбеген екен кейбір біздің үмметіміздің алдыңғы ізгі буын өкілдері ол өте қымбат киімді киюді ұнатпайтын бірақ сонымен қоса алба жұлбасы шыққан киім тозған ондай киімді де ұнатпайтын яғни сүннет өзіңнің жағдайыңа сәйкес аллаһ саған бір жақсы мүмкіндік беріп жатыр ма жақсы киім ки -кей. бірақ сенің киімің елден ерекше болмау керек қымбат болса да таза болса иә елден ерекше болмау керек ибн Нумар деген Аллах оған разы болсын пайғамбарымыз саллаллаху алейки уассаламның сахабасы аллах елшісі саллаллаху алейхи уассалям кімде кім осы дүниеде е, ол басқалардан ұлықтану басқалардан ерекше өзін көрсету оны араб тілінде шухра дейді яғни масаттану киімін киетін болса аллах тағала оған қиямет күні қорлықтың киімін кигізіп қояды және сол киіммен оны тозаққа тастайтын болады дейді сондықтан да елден ерекшеленіп басқаларға бір жаман бір менсінбеушілікті білдіретін ондай киімдерді киюге болмайды екен бұндай киімнің мысалы қандай мысалы патшалар баяғыда ұзын ұзын көйлектер киетін болған халаттар оның етегін естеп істеп жүреді желбіреп жүреді және сол етегін көтеріп жүретін төрт бес адамдары болған бұлардың барлығы аллах жек көретін іс ал енді ер адам сүннет бойынша пайғамбарымыз саллаллаху алейи уассалам не деп айтқан ер адам оның балағы тобығынан жоғары болу керек иә пайғамбарымыз саллаллаху алейхи изарының балағы оның не мынау ә, жіліншігінің ортасынан болған бірақ мынау тобықтан төменгі киім отта деген сондықтан да ол тобықтан төмен киімді түсіру ол не Тәкапарлықты білдіреді және осы хадиске түсу түсуі мүмкін сондықтан да пайғамбарымыз саллаллаху алейки не деген қиямет күні қарамайды деген алла тағала кім киімін тәкаппарлықпен тобықтан төмен түсірсе деген сондықтан да бұндай киім киюге болмайды екен сондықтан да ә, ибн омардың сөзінен тағы да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи қиямет күні аллах тағала өзінің киімін ізінен тәкаппарлықпен сүйретіп жүрген адамға қарамайды деген ал енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи не жеген ол өзіне берілген және бар тамақтан бас тартпайтын болған яғни мен ананы жеймін мынаны жемеймін деп неде тамаққа бір қатты талғам танытпайтын болған қарапайым болған және жоқ тамақты ойламайтын болған мынандай тамақ жесем екен деп жоқ тамақты ойламайтын болған өзіне берген тамақты ол жей беретін болған тіпті оны біреу біз сабақтарымызда алдық қой алдыңғы сабақтарымызда егер бір кедей оны әшейін қатып қалған наммен, иә yeah, сосын бір ненің түйенің іш майынан ерітіп сол кезде арабтар соны жейтін болған нан батырып тіпті сондай тамаққа шақыратын болса солған баратын болған ол сондай тамақты жейтін болған егер ол тамақты жегісі келсе жейтін болған ал егер жегісі келмесе оны тиіспейтін болған бірақ сөкпейтін болған тамақты ешқашан айша анамыз ол ешқашан ешбір тамақты сөкпеген егер ол оны жегісі келсе жеген ал егер ол оныған ұнамаса ол оны жемеген бірақ тамақты сөгу дегенге не жатады бір кісілерге мысалы тамақтың тұзы аз болыпты десең олар ашуланып шыға келеді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уаалам тамақты сөкпеген ұнамаса жемеген ұнамаса жемей үндемей қойған деп жоқ тамақты сөгу ол емес тамақтың тұзы аз болыпты немесе майы көп болып кетіпті деп айтса мысалы күйеуі әйеліне иә немесе қызына немесе соны пісірген тамақтың қызметшісіне мына тамағыңның тұзы көп болып кетіпті мына тамағыңда кішкене қант жоқ екен мынаған қант салсаң жақсы болатын еді майын көбірек салсаң жақсы болатын еді деген ондай сөздер тамақты сөгуге жатпайды тамақты сөгуге қандай сөздер жатады мынауың вообще бұламық қой деген сөздер түсінікті ма мысалы мынау адам жейтін тамақ емес қой мынау бар ана итке бер деп ше сондай сөздер айтуға болмайды ал енді тамақтың кемшілігін yani, пісірген адамға тұзын аз салыпсың немесе тұзын көп қылып жіберіпсің ашты болып кетіпті деген сөздер олар тамақты сөгуге жатпайды екен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи әлде бір нәрсе өзіне ұнамайтын болса бірақ ол халал болса жемейтін болған бірақ оны харам деп айтпайтын болған мысалы кейбір араб тайпалары сол шөлде құмның арасында жүретін кесіртке болады дәу кесіртке соны жейтін болған пайғамбарымыз саллаллаху алейи мен бұны жемеймін өйткені менің қауымым бұны жемейді деп жемей қойған бірақ оның қасында басқа сахабалар жеген кезде жемеңдер бұл харам деп айтпаған екен ал енді ол қалайша тамақ жеген ол негізінен жерге төселген дастарханнан тамақ жейтін болған үстелдің үстіне емес жерге төселген дастарханнан тамақ жейтін болған ол үш бармағымен тамақ жейтін болған сосын ол тамақ жеген кезде жамбастап тамақ жемейтін болған сосын ол тамақты жегіп бастаған кезде бисмиллә аллахтың атымен деп бастайтын болған және тамақ жеп болғаннан кейін әльхамдулиллях деп айтатын болған басқа да дұғаларды айтатын болған ал тамақты жеп болған кезде ол кезде қасық басқалар болмаған ғой қолымен жеген ол жаңағы қолындағы тамақты не істеген жалайтын болған енді бұл сүннет біздің халқымызда бар бізде мысалы бесбармақ жесек немесе күріш жесек қолмен не істейміз бармағымызды жалаймыз әрі біз осымен сүннетке ілесуді мақсат тұтсақ онда сауап аламыз енді пайғамбарымыз саллаллаху лей лам қалайша ішетін болған ол негізінен отырып су ішетін болған және тұрып су ішке тұрып су ішуге тыйым салатын болған бірақ егер адамда тұрып ішуге себеп болатын болса иә онда және ол сол кезде отырып іше алмайтын болса оған тұрып су ішуге болады деп айтқан әрі өзі де тұрып ішкен кездері де болған мысалы бірде үйге келген кезде ол торсықтың ілініп тұрғанын көреді иә сол торсықты бүйтіп не торсықтан сол тұрып су ішкен түсінікті ма сосын бірде ол ә, қажылық жасап жатқан кезде зәмзәм -зәм суын тұрып ішеді сосын сахабалар да айтады біз пайғамбарымыздың кезінде саллаллаху алейху уасалям ә, түйенің үстінде отырып баратып, немесе жүріп баратып, тамақ жейтінбіз деген сол сияқты демек тұрып ішу бұл не мәкрух амал екен яғни құпталмайтын амал яғни егер мүмкіндік болса онда отырып ішу керек онда тұрып ішуге дұрыс емес болады ал егер мүмкіндік болмаса онда тұрып ішуге болады мысалы сен бір жерде неде тұрсың буфетте немесе асханада тұрсың иә мектепте жүрген кезде ізіңнен мысалы адамдар көп тұр сол жерде сен стаканыңды алып басқа баратын жер жоқ тезісі мысалы иә сол жерде не істеп тұрып отыратын жер жоқ сондай жерде тұрып ішуге болады екен егер ол ішетін болса әлде бір нәрсені онда егер олар бүйтіп ә, шеңбер құрып отырған болатын болса онда ол өзі ішіп болғаннан кейін өзінің ішіп болған ыдысын ішінде қалған суымен оң жағына беретін болған сондықтан да отырып ішкендегі яғни көпшілік болып ішкендегі бір ыдыстан сүннет қандай екен егер шеңбер болып отырсақ онда оң жаққа береміз ал егер шеңбер болмай отырсақ араласып онда үлкеннен бастап береміз түсінікті ма бірінші ыдысты кімге береміз үлкенге береміз сосын үлкеннен кейін үлкен пайғамбарымыз саллаллаху алейи өткен не деп айтқан кәббир кәббир деген үлкеннен үлкеннен деген түсінікті ма бірінші үлкен содан кейін үлкен ал егер шеңбер болып отырса онда оң он жаққа қарай жүргіземіз кен міне аса жоғары раббымыздан бізге пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалмның әдеп өнегесіне ілесуімізді нәсіп етуін сұраймыз және бізге пайдалы білім қабыл болатын амал адал ризық нәсіп беруін сұраймыз және бізді сүннетке ілесушілерден етуін сұраймыз сөйтіп бізді жәннаттың фердаус бақтарына пайғамбарлармен бірге шахидтермен бірге шыншылдармен бірге салиқалы аллахтың құлдарымен бірге болуымызды нәсіп етуін сұраймыз сухаби аду ла иллаха илла антафукауаатубу иляйк